Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар? Біздің курстың бірінші сабағына қош келдіңіздер. Және бірінші сабақ тақырыбы денелердің электрленуі, электр заряды, өткізгіштер және диэлектриктер. Бүгінгі күнде біз электр энергиясынсыз өмірімізді елестете алмаймыз. Телефон, жарық, тұрмыстық техника бәрі электрмен жұмыс істейді. Бірақ бұл құбылысты адамдар мыңдаған жылдар бұрын-ақ байқаған. Ежелгі грек ғалымдары кәріптасты, яғни янтарды жүнге итергенде оның жеңіл заттарды, қиқымдарды өзіне тартатынын байқаған. Және бұл оларға сиқыр сияқты көрінген. Және олар кәріптасты электрон деп атаған. Егер бір дене икелістен кейін басқа денелерді өзіне тарта бастаса, оны электрленді немесе электр зарядына ие болды дейміз. Бірақ зарядталған денелер тек қана тартыла бермейді. Кейде олар бір-бірін тебеді. Және зарядтардың екі түрі бар, оң және теріс. Аттас зарядтар бір-бірін тебеді және аттас зарядтар бір-бірін тартады. Электр құбылыстарын түсіндіру үшін ғалымдар ең кішкентай бөлшек атомды зерттеді. Алғашында атом бөлінбейді деп ойлаған, бірақ кейін тәжірибелер көрсеткендей, атом күрделі бөлшек, ол ядродан және оны айналатын электрондардан тұратыны анықталды. Және электр заряды қалай пайда болады деген сұраққа жауап берейік. Егер денелер бір-біріне икелсе, сыртқы орбитадағы электрондар бір денеден екінші денеге ауыса алады. Егер денеде артық электрондар жиналса, ол теріс зарядты болады. Егер электрондар жетіспесе, ол оң зарядты болады. Осылайша денелердің электрленуінің себебі электрондардың қозғалысы болып табылады. Электроскоп дегеніміз денеде заряд бар жоғын анықтайтын аспап. Оның құрылысы металл стержень, яғни өткізгіш таяқша зарядты төменге жеткізеді. Оқшаулағыш, изоляцияланған бекіткіш стерженьді корпустан оқшаулап тұрады. Жапырақшалар фольгадан жасалған пластиналар. Заряд тебіліп ашылады. Шарикті ұшқыш сыртқы зарядты қабылдайды. Егер зарядталған денені электроскоптың шарына тигізсек, заряд өзекке және жапырақшаларға өтеді. Жапырақшалар бірдей заряд алғандықтан бір-бірінен тебіледі. Осы арқылы біз дененің зарядталғанын байқаймыз. Электрометр. Электрометр дегеніміз электр зарядының шамасын өлшейтін құрал. Оның құрылымы туралы айтып өтсек, металл цилиндр корпустан тұрады, ішінде жеңіл қозғалатын тілше бекітілген, тілше ауытқығанда арнайы шкала бойынша зарядтың шамасы анықталады. Электрлену тек икеліс пен жанасу арқылы емес, сонымен қатар әсер арқылы да жүзеге асады. Бұл құбылысты индукция арқылы электрлену деп атайды. Мысалы, егер зарядталмаған электроскопқа теріс зарядталған денені жақындатсақ, бірақ тигізбесек, электроскоптың ішінде электрондар орын ауыстырады. Шардың бөлігі оң зарядталады, ал төмендегі жапырақшалар теріс заряд алады және тебіледі. Сыртқы денені алыстатсақ, зарядтар орнына қайтады және жапырақшалар қайта жабылады. Өткізгіштер дегеніміз электр зарядтарын оңай өткізетін заттар. Оларда еркін электрондар көп, мысалы мыс, алюминий, темір, тұз және тағы басқалары. Ал диэлектриктер дегеніміз электр зарядтарын өткізбейтін заттар. Онда еркін электрондар жоқ, сондықтан ток өткізбейді. Мысалы шыны, пластмасса, резинка, картас және тағы басқалар. Диэлектриктер электр техникасында оқшаулағыш ретінде пайдаланылады. Яғни бұл адамдардың денсаулығын сақтау үшін қажет. Мысалы, сымдардың пластик қабығы, изолента, электр құралдарының тұтқалар жатады. Ендеше виртуалды зертхананы орындайық. Бізде шар және киім бар. Егер шарды киімге үйкелейтін болсақ, шарда электрондар жиналады және электрондарды итереді. Ендеше екінші шарды қосайық. Егер сары шар жіберіп қалсақ, электрон протонға тартылады. Және жарты электронды жасыл шарға, жарты электронды сары шарға беретін болсақ, жасыл шар мен сары шар бір-бірін итереді және олардың екеуі де киімге тартылады.
осымен сабақ аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.